Қайырлы күн баршаңызға. 4-ші сынып 94-ші сабақ 60-62 беттерді сіздерге түсіндіретін боламын. Тіркелуді ұмытпаңыз. Жүктеу есімдерінің септелуі. Мәтін тақырыбының мазмұнына сәйкестігін ондағы негізгі ойды анықтаймын. Жүктеу есімдерінің септелуімен танысамын. 47-ші жаттығу мәтінді оқы деген. Гүлді жұлма ботам. Бір күні әжем жүре ғой ботам, жалбыз серіп келейік деді. Жалбыз деген немене деп таңырқай қалдым. Ол дәрі жасайтын өсімдік, көлдің маңайындағы ойпанда өседі. Барған соң көресің. Әжем айтқан жерге келдік. Жалбызды маған көрсетіп өзі тере бастады. Менің көзім жайқалып тұрған түрлі түсті гүлдерге түсті. Қызығып кеттім де бір-бірлеп үзіп тере бастадым. Әжем көріп, гүлді көкті жұлмайды балам, солып қалады. Қатыгездікке барма жаным деді. Мен мән бермей гүлді тере бердім. Бір кезде әжем қасыма келді. Уысымдағы гүлдерді қолына алып сабағынан тұрған тамшыны көрсетті. Міне, көремісің, гүлдер жылап тұр ғой деді. Біздің қандай жазығымыз бар, неге тиесің деп жылап тұрғандай көрініп кетті маған. Мен гүлдерді аяп кеттім, жұлғаныма өкініп тұрдым. Астында мәтіннің тақырыбы мен оны мазмұнына сай келе ме? Өз ойыңды дәлелде, мәтіннің негізгі ойды анықта, мәтіннен жүктеу есімдерді теріп жаз, қарамен жазылған есімдерді сұрақ қой деген екен. Мәтіннің тақырыбы мен мазмұнына сәйкес келеді. Мәтіндегі негізгі ой табиғатты қорғау, жүктеу есімдеріне ол, мен, менің, ілік септігінде кімнің, мен, атау септігінде кім деген сұрақтармен жазып қойдым. Қарап жазып алсаңыздар болады. 48-ші жаттығуда есімдерді септелуін оқы, олардың септелуіне қандай өзгешелік бар деп көрсетілген. Кітапта тұр, жақсылап көріп алыңыздар. 49-ші жаттығуда көбініктен орнына жүктеу есімдерін тиісті септік жалғауына қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз делінген. Мына жерде көбініктелердің орнына есімдік, жүктеу есімдігінің сөздерін ғана қойып көшіріп жазамыз. Сіздерге жазып көрсеттім. Міне, ол, оның, оны, қай септікте тұрғандарын қарасаңыздар, ол дегеннің үстіне жазып қойдым. Әр есімдіктің үстіне жазып қойдым. Солай көшіріп алсаңыздар болады. 50-ші жаттығуда жүктеу есімдерінің сұрақтарының ыңғайына қарай өзгертіп жаз. Неліктен солай өзгергенді дәлелде деген. Ол кіммен кездесу, ол неге деген сұрақтар тұр. Қазір дәл осы сөздерге мен қасына онымен кездесу, оған тағылады, маған ұнайды, сенің киімін, сені таппады, одан күлімдірек, саған алдына жүктеу есімдерді қойып жаздым. Неде берген есімдерді қатыстырып сөйлем құра деген. 51-ші жаттығуда сөздер 3 сөз берілген. Біз бүгін қалаға барамыз. Сенің інін өте тәртіпті бала. Оған атай сыйлық берді деп осылай 3 сөйлем құрастырып жазып көрсетіп отырмын. 52-ші жаттығу қоршаған ортаны қорғау үшін не істеу керектігін жаз деген. Қоршаған ортаны қорғау үшін 5 сөзден тұратын сөйлемдер 5 сөйлем жаздым. Міне, қараңыздар, табиғатты қорғау үшін не істеу керек? Ағаштың бұтақтарын сындырмау керек, гүлдерді жұлмау керек, қоқысты тастама, өзен көлдердің суын ластама, құстардың ұясын бұзба деп осылай сіздерге жазып ұсындым. Осы ұнайтын болса, сіздерге лайк, комментарий күтемін.